Уәлиханов ауданда салынуы тиіс жабық мұз айдынның құрылысы басталар емес. Өйткені мемлекеттік сатып алу рәсімін өткізу кезінде мамандар тарапынан салғырттыққа жол берілген. Аталған үрдісті жүргізуге жауапты қызметкерлердің білімі мен біліктілігінің аздығы көп жағдайда маңызды жобалардың жүзеге асырылуын кешеуілдетеді. Осы орайда мамандардың білімін жетілдіру қажет. Бұл туралы облыстық әкімдіктің отырысында айтылды. Жиында бір көзден қаржыландырылатын келісімдердің санын қысқарту туралы да сөз болды. Мағжан Ахмадина тарқатады. Бармақ басты көз қысты әрекеттерге жол бермеу мақсатында бүгіндері мемлекеттік сатып алулар саласында тың өзгерістер орын алып жатыр. Яғни бұрынғыдай бір көзден қаржыландыру арқылы жасалатын келісімдер сан азаюда. Айталық биыл көрсеткіш өткен жылғымен салыстырғанда 15%-ға кеміпті. Бірақ бұл әдістен мекемелердің барлығы бірдей бас тартпапты. Мәселен, облыстық ветеринария, білім және денсаулық сақтау басқармаларында әлі күнге дейін бір көзден қаржыландырылатын мемлекеттік сатып алулар саны басым. Оның өз себептері де бар екен. Заңға сәйкес бір көзден қаржыландыру мынадай жағдайларда мүмкін болады. Яғни төтенші жағдай кезінде зияткерлік, меншік, ветеринарлық қауіпсіздік және білім беру саласында. Соның ішінде оқу ордаларын қаржыландыру, аталған нысандардың коммуналдық қызметтері, оқулықтармен қамту сынды жұмыстар. Өзге жағдайларда мемлекеттік сатып алулар тек ашық конкурс арқылы жүргізіледі. Ал кей ведомстволар мемлекеттік сатып алуларға конкурс жариялауға асығар емес. Жарияланбаған мемлекеттік сатып алулардың сомасы 42 миллиард 814 миллион теңге. Бұл 28%-ды құрайды. Оның ішінде табиғи ресурстар және табиғатты пайдалануды реттеу басқармасымен Тимирязев және Шалақын аудандары бар. Тағы маңызды инвестициялық жобаларға мемлекеттік сатып алу жөніндегі конкурсты жарияламағандар да бар. Мәселен, Петропавл қалалық әкімдігі Қапай ауданында сомасы 8 миллиард теңгеден асатын 9 жоба мен жолдарды күрделі жөндеуге қажетті. 479 миллион теңгенің конкурсы тоқтап тұр. Осы ретте өңір жетекшісі шахар басшының жұмысын сынға алып, конкурстық шараларды созбау қажеттігін ескертті. Өйткені дер кезінде қолға алынған шаралар жобаның уақытылы аяқталуына да, сапасына да тікелей әсер етеді. Өткен жылдан 155 миллиард теңгенің жобасы биылға қалдырылды. Соның 56 миллиард теңгесіне конкурс өткізілді. Осылай уақытылы жасалған шаралардың арқасында мердігер компаниялар көктем, жаз айларында жасалуы тиіс жұмыстарға ерте бастан қамдана береді. Өйткені өздеріңіз білетіндей жаз тез өте шығар. Сондықтан осы аралықта қажетті шаруаны тындырып, солтүстіктің қара суығы түскенше жөндеу жұмыстарын барынша аяқтау қажет. Бүгіндері ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша Ақжар ауданында 3 және нұрлы жер бойынша 2 жобаның конкурсы өткізілмеген. Жауапты ведомство мамандарының айтуынша, олардың жобалық сметалық құжаттары қалыпқа келтіріліп жатыр. Мұндай шаралар істі сапалы орындау үшін қажет мыс. Осы ретте сөз алған өңір жетекшісі Құмар Ақсақалов мемлекеттік сатып алулар саласында жұмыс істейтін мамандардың білімін үнемі жетілдіріп отыру қажеттігін айтты. Өйткені кейде қызметкерлер де қателік жіберіп жатады. Сондай жағдай Уәлиханов ауданында орын алыпты. Отдел строительства Уәлихановского района. Уәлиханов ауданының құрылыс бөлімі жабық мұз айдынының құрылысына мемлекеттік сатып алу жүргізу үшін конкурс жариялаған. Бірақ олар аталған жұмысты тиісті ведомство, яғни мемлекеттік сатып алу басқармасына беріп, солар арқылы жасауы тиіс еді. Нәтижесінде конкурс өткізілген жоқ. Бұл мамандар тарапынан жіберілген салғырттық. Сондықтан мемлекеттік сатып алулар мен жұмыс істейтін қызметкерлердің білімін үнемі жетілдіріп отыру қажет. Құмар Ақсақалов мемлекеттік сатып алуларға қатысқан алақол мердігерлер жайлы да сөз қозғады. 2021 жылы аудандар осындай мекемелерге қатысты 53 істі сотқа берген. Нәтижесінде олардың 37-сі жауапкершілігі төмен деп танылды. Мы понимаем, что из таких поставщиков. Осындай тапсырыс алушылардың салдарынан тұрғындар зардап шегеді. Жобалардың жүзеге асырылу мерзімі айлап, кейде жылдар бойына созыла. Жауапсыз мердігерлерді жауапқа тарту қажет. Жұмыстың сапасын бақылау үшін қоғам өкілдерін тарту маңызды. Елді мекен тұрғындары құрылыс, жөндеу шараларын өздері қадағалап, кемшін кетіп жатқан тұстарын хабарлап отырса, жұмыс сапалы жүргізіледі. Өйткені мемлекеттік қызметкерлер жобалардың барлығын бірдей қадағалай алмайды. Осы ретте солтүстік қазақстандықтардың белсенділік танытқан жөн.
Бұдан соң жиында коронавирусқа қарсы вакцинация және ревакцинация жайлы сөз қозғалды. Жыл басталғалы вирус 29 солтүстік қазақстандықтың өмірін жалмаған. Ал 22 адам ауыр халде ауруханада жатыр. 204 науқас оттегі концентраторына қосылған. Жедел жәрдем қызметінің көмегіне жүгінетіндер қатары да толастар емес. Тек бір ай ішінде ғана мобильді бригадалар 11 мыңнан астам тұрғынға көмек көрсетіпті. Ал амбулаторлық ем қабылдап жатқандар саны өткен жылдың 99 айымен салыстырғанда 6,3 есеге артыпты. Өңірдің бас дәрігері тәж ауруынан көз жұмғандардың дені 60 жастан асқан адамдар дейді. Коронавирустан көз жұмғандардың 79% 60 жастан асқан жандар. Қазіргі күні реанимацияда жатқандардың да 82% егде жастағы адамдар. Жыл басталғалы COVID 6925 солтүстік қазақстандықтан анықталды. Солардың 1500-ға жуығы 60 жастан асқан және олардың 95% вакцина алмапты. Жалпы өңірде осы санаттағы жандардың 115 мыңнан астамы екпе жасатуы тиіс. Бүгіндері олардың тек 65 мыңы ғана вирусқа қарсы вакцина қойдырған. Осы орайда аталған жастағы жандарды вакцинациялау шаралары қарқынды жүргізілуде. Бұл бағытта Уәлиханов, Тайынша және Ақжар аудандары көш бастап тұр. Ал қаладағы екінші мен үшінші емханалар және денсаулық жеке коммерциялық емес мекемесі Қызылжар ауданы да көш соңында тұр. Вакцинациялау науқанына қарқын қосу үшін ақпараттандыру жұмыстарына баса назар аудару қажет делінді жиында. Өңірде медицина саласына кадр жетіспеушілігі мәселесі де өзекті. Ал бірінші қалалық емхананың статистикасын оларға қарайтын түзету мекемелері бүлдіріп тұрған сыңайлы. Біздің емханаға үшінші колония мен тергеу изоляторы қарайды. Оларда вакцина алғандардың көрсеткіші өте төмен. Бізді 60 адам екпе алады деп шақырады. Ал дәрігерлер барғанда бар жоғы 5-6 ғана қойдырады. Тиісінше бригада уақытын босқа кетіреді. Біз оларға еш билік жүргізе алмаймыз. Мәселені облыс әкімі тез арада шешуді жауапты орынбасарына жүктеді. Медицина осынау проблемамен жалғыз өзі күрес алмайды. Билік өкілдері қол ұшын беруі тиіс. Әсіресе ақпараттандыру саласында жақсы қолдау білдіру керек. Емдеу мекемелерін көлікпен қамтуға дайынбыз. Қажет болса, қосымша қаражатта бөлуге болады. Өңір жетекшісі қазіргі санитарлық эпидемиологиялық жағдайда медицина саласына қолдау көрсету қажеттігін айтты. Мағжан Ахмадина, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.